уақыты сағат 13:00. Біз жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Студияда Жансая Қожахмет. Қайырлы күн. Жамбыл облысында биылғы жылы ұлт денсаулығын нығайтуға бағытталған 40 медициналық мекеме мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында салынбақшы. Ал 2020 жылы 25 нысан бой көтеріп, алғашқы санитарлық көмектің қол жетімділігін 100%-ке жеткізу жоспарланған. Сондай-ақ медицина қызметкерлерінің науқасқа шұғыл жетіп көмек көрсету үшін өңірде былтыр 27 жедел жәрдем автокөлігі сатып алынған. Алайда шақыртылуларға дер кезінде жету үшін әлі де 42 автокөлік қажет. Елбасы алғашқы санитарлық көмектің қаржыландыру үлесін 60%-ға жеткізуді тапсырған. Қазір облыстық денсаулық сақтау басқармасы осы бағыт бойынша да министрлікке қосымша қаржы бөлу туралы ұсыныстарын жіберді. Былтыр біз 39 нысан алғашқы санитарлық көмек нысандарын пайдалануға бердік. Оның ішінде 30-ы жекеменшік әріптестік аясында. Биылда 40 нысан пайдалануға құрылысы жоспарланып, пайдалануға беруге жоспарлап отырмыз. 20-шы жылы 25 нысан соғылады. Сонымен біздің облысымызда алғаш санитарлық көмектің қажеттілігі 100% қамтитын болады. Биыл елбасы пәрменімен тұрмысы төмен көпбалалы отбасылар үшін арендалық тұрғын үйлер салына бастайды. Жаңа үйлердің алғашқысы алдағы мамыр айында қолданысқа берілмек. Қазір республика бойынша 28 мыңнан аса көпбалалы отбасы үй кезегінде тұр екен. Мемлекет жағдайы жұтаң отбасыларды баспанамен қамту үшін оларға жеңілдетілген шарттар ұсынып отыр. Мәселен, 60 шаршы метрді құрайтын бір пәтердің құны 8,5 миллион теңгеден аспайды. Әр шаршы метрінің бағасы 140-180 мың теңге аралығында. Жыл сайын 6 мың пәтер қолданысқа беріледі. 2025 жылға дейін 42 мың пәтерді сату көзделіп отыр. Түркістан облысында 135 мыңға жуық көпбалалы ана тұрады. Оның 51 мыңнан астамы алтын және күміс алқа иегерлері. Көктемнің алғашқы мерекесі 8 наурыз халықаралық әйелдер күні қарсаңында. Жаңа облыстың жаңа әкімі Өмірзақ Шөкеев өңірдегі көпбалалы аналарға арнайы дастархан жайып сый сияпат жасады. Тілшіміз Жандос Жұмабек айтып береді. Аймақ басшысымен кездесуге облыстың барлық өңірінен 200-ден астам көпбалалы ана жиналды. Олардың арасында қарапайым еден жуушыдан бастап кітапханашы, мұғалім, дәрігерлер мен түрлі салада қызмет етіп жүрген іскер әйелдер де бар. Қызғұмыр көктемнің көрінісіндей болған ақжаулықтылардың барлығы да бүгін әдемі гүлдей құлпырып кеткен. Жүздері балбұл жанып, ерекше нұрға бөленгендей. Ер азаматтардың ілтипаты мен қошеметі одан сайын көкке көтеріп әуеге қалықтатып жібергендей болды. Бүгінгі істеп жатқан облыс әкімінің шарасы үлкен құрмет, рахмет, осындай әйелдерді құрметтеп шақырып, бір алтын уақыттарын бөліп келіп атырмыз. Мына елбасымызға рахмет, бүгінгі халықаралық әйелдер күніне осындай іс-шара жасап атқанда алтын алғанмын. Менде 6 қыз, 1 балам бар. Мектепте кітапханашы болып жұмыс істеймін. 6 балам бар, күміс алқа иегерімін. Енді мынау әр балаға 21 мың теңге деген елбасымыздың бастамасы өте қуанышты. Біз өте қуандық. Мен адам тіршілік. Салтанатты кеш барысында өңір басшысы ақ дастархан басына жайғасып, аналармен емен жарқын әңгіме дүкен құрды. Қал жағдайларын сұрап, тұрмыс тіршілігімен танысты. Өңірдің дамуына өлшеусіз үлес қосып жүрген нәзік жандыларға алғысын білдіріп, сый сияпат жасады. Қазақта ана алақанының аясы, ақшылардың саясы деген сөз бар. Әрбір президенттің парызы алдымен ана сүтін ақтау, ардақты анаға құрмет көрсету. Қадірлі аналар, қымбатты арулар, кезінде заңғар жазушымыз Ғабит Мүсірепов айтқан, әйел ашуланса жеңіледі, еркелесе жеңеді деп. Сондықтан арқа сүйер азаматтарыңызға еркелеп, отбасының ұйытқысы болып жүре беріңізді мен тілектеспін. Аналар бір шаңырақтың ғана емес, тұтас елдің ұйытқысы. Егер әр отбасында ана бақытты болса, онда тұтас ел бақытты болады. Осыны ескерген өңір басшысы жергілікті әкімдерге халыққа жақын болуды, жастарды жұмысқа көптеп тартуды және аналардың жағдайын басты назарда ұстауды тапсырды. Кеш соңында ақжаулықты аналарды биге шақырып, көңілдерін бір көтеріп тастады. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Хабар 24, Түркістаннан. Қызылордадағы ЗК 169-5 түзету мекемесіндегі жазасын өтеушілер аналары мен жұбай қарындастарына
әсерлі сый жасады. 8 наурыз мерекесіне арналған ашық есік күні сотталғандар жақын жандарына гүл шоқтарын ұсынып, өз қолымен жасаған бұйымдарын тарту етті. Әзиз ананы баласымен ерді әйелмен қауыштырған ілтипаты мол шараға біздің түсіру тобымызда куә болды. Жақындарымен жүздесуге тәртіпі түзу, мәдени спорттық шараларға белсене қатысатын жазасын өтеушілер ғана мүмкіндік алды. Соның бірі Сұлтанбек Лепесов. Соңғы 5 жылын абақтыда өткізген ол, бостандыққа шығып, анасының қасына баратын ендігі 2 жылын еш ескертусіз өткерсем дейді. Мамамды енді сағындым, сол мекеме қызметкерлерінің арқасы, осы мекеме әкімшілігінің мүмкіндік беріп, кездестіріп, анамызбен сағынысымыз басып жатқанымызға ризамыз. Баламды сағынып, құшақта мауқымды басып жатырмын, үйде күтіп отырмын, аман есен оралса дейміз әйтеуір. Жазатайым жаза басқандар жақындарына деген жүрек жарды лебізі мен сезімін ән жыр арқылы да жеткізді. Шарада облыстық кітапхана ұжымы сотталғандарға 500 кітап сыйлады. Түзету мекемесінде жалпы рухани тәрбиелік мәні зор шаралар жиі ұйымдастырылады. Атап айтсақ, ол интеллектуалдық сайыстар, брейн-рингтер, викторина шоулар, кітап көрмелері, поэзия кештері. Әртүрлі тақырыптарда, мысалы, білім ырыс қазығы, білім биіктегі алтын тұғыр, 1001 мақал, 101 жұмбақ, сан сұрақтарға саяхат. 2018-ден бастап біздің мекеме қауіпсіздігі аралас болып мекеме болып аталды. Қазақстанда мекемеде 638 сотталған ұсталды, олардың 315 сотталғаны жеңілдетілген жағдайда. Демек, мекемедегі 638 сотталғанның жарты сотталғаны уже тәртібі түзелген сотталғанда болып саналады. Осы шара, осы қалған тағы да 300 сотталғанды осындай тәрбиелік мәні бар, түзелу жолына түсу мақсатында ұйымдастырылып отырған шара. Темір торға қамалғандардың жартысынан астамы жұмыспен қамтылған. Мекемеде 10 кәсіпкерлік нысан орналасқан өндіріс аймағы бар. Қылмыстық атқару жүйесінің мамандары жаза мерзімін өтеп шыққандардың кәсіппен шұғылданып, қоғамға сіңісуін жеделдететін жобаларды көптеп жүзеге асыруды жоспарлап отыр. Қамбар Бекенов, Қанат Еңсебаев, Руслан Айтманбетов, Қызылорда, хабар 24. Қостанайда Қазақстан бойынша бірегей жабық футбол манежі ашылды. УЕФА талаптарына сай келетін спорт нысанында халықаралық ел біріншілігі ойындарын өткізуге болады. Үлкен футболға арналған жабық арена мемлекеттік жекеменшік әріптестік негізінде бір жылдың ішінде тұрғызылды. Қазір сол жерден өңірдегі тілшіміз Мағауия Қалиев тікелей байланысқа шығып тұр. Мағауия Назымұлы, қайырлы күн. Жаңадан салынған жабық стадионның ерекшелігі неде? Қайырлы күн, жансая. Далада қар көбесі сөгіліп, қыс сығары қайта қоймаса да, мына жерде жасыл шөп жаз мезгілі ме дерсің. 3000 көрерменге есептелген футбол манежінің басты ерекшелігі төбесінің қос қабатты үрлемелі пленкамен жабылуы. Күн сәулесімен ол арқылы ішке жылу және жарық беріледі. Яғни энергияға үнем. Мұнда қысқасы қыс бойы, жаз бойы футбол ойнап доп теуге мүмкіндік бар. Ал алаңға төселген жасанды шөпті де мамандар жоғары бағалап отыр. 5-6 сантиметр биіктігі болатын шөптің арасына міне мынандай ұсақталған резеңке төселген. Яғни жарақат алып қалмау үшін және аяққа жұмсақ болсын деген мақсат. Кеше осы бүгінгі матчтың алдында, алғашқы матчтың алдында тобыл футболшылары бұл жасыл алаңда сынап көрген еді. Енді оған олар қаншалықты кәсіпқой футболшылар қалай бағалағандығын, қалай қабылдағандығын мен футбол клубының менеджері Марат Күзембаевтан сұрап білгелі тұрмын. Марат Амантайұлы, жалпы қалай бағаладыңыздар? Көңілдері толды ма футболшылардың? Жалпы біздің кәсіпқой футболшылардың көңілдері толды. Өте жоғары баға берді. Өткен аптада ғана осы Қостанайға
Қазақстан футбол федерациясының өкілдері келіп, осы нысанды тексеріп, көріп, оларды өздерінің жоғары бағасын беріп, УЕФА-ның талаптарына сай екенін атап өткен болатын. Яғни бұл спорт нысанында ел біріншілігімен қатар халықаралық додаларды өткізуге болатын да атап өткен болатын. Бүгінгі таңда Қостанай облысында 15 мыңнан астам балалар және жасөспірімдер футболмен шұғылданады. Бұған дейін аймағымыздың климатына байланысты оқу жаттығу жұмыстарын жарыстар өткізу өте қиын болғандықтан осындай мінекей Зәулім спорт кешені салынған болатын. Енді болашақта Қостанай өңірінен әлемдік деңгейдегі футбол жұлдыздары шығатынына толықтай сеніміміз мол. Рахмет сізге, айтқаныңызға сын. Айта кетейін, өткен жыл ішінде Қостанай облысында 42 спорт нысаны тапсырылды. Соның ішінде ең ауқымдысы осы футбол манежі. Жобаның құны 4,2 миллиард теңге. Бүгін осы алаңда Қостанайдың жергілікті тобыл командасы өзінің алғашқы кездесуін Павлодардың Ертіс командасымен өткізеді. Бүгінгі футболдық маусымның ашылуымен біз аяқ топ шеберлерін құттықтай отырып, алдағы осы ойында тек қана сәттілік тілейміз. Тағы бір қосып айта кететін жайт, бүгін осы бірер сағаттан соң осы бүгінгі футбол маусымының алғашқы матчының ашылу салтанаты болады. Одан кейін матч басталғаннан кейін көрермендерге тегін бүгін сыйлықтар берілетігін сондай болжам жоспар бар. Жансая. Тамаша спорт алаңы екен, құтты болсын. Мағауия Назымұлы, бүгін елімізде футболдан кезекті ұлттық біріншілік басталатынын айттыңыз. Жаңа қазірде тобыл Ертісті қабылдайтыны жайында да білеміз. Мамандар тобылды топ жаратындар қатарына қосып отыр, иә? Жанкүйер пікірі қандай бүгінгі таңда? Содан кейін командаға қомақты қаржы бөлінді деп те естідік. Дұрыс айтасың, Жансая, бүгін тобыл футбол клубының осы дайындығына да қомақты қаржы бөлінді, жаңа футболшылар келіп қосылды. Әрине, былтыр ел чемпионатында 3-ші орын алғаны жұртқа мәлім, биыл оның сыртында Европа чемпионатында да өнер көрсетті тобыл футбол командасы, сондықтан соның ойынына, оның алдағы жақсы жетістіктерге жетуіне барлық жағдай жасалып отыр. Біз тек қана олардан жеңіс күтеміз. Көп рахмет. Бізбен тікелей байланыста болған Қостанайдағы меншікті тілшіміз Мағауия Қалиев. Венесуэлада өткен жылдың қараша айынан жарықтың болмауынан 79 адам көз жұмған. Бұл туралы оппозиция өкілдері мәлімдеді. Олардың айтуынша, өлім оқиғалары көбіне ауруханаларда жиілеген. Еске сала кетейік, өткен бейсенбі күні Венесуэладағы Эль-Гури су электр станциясында апат болып, елдегі 23 штаттың 22-сі электр энергиясыз қалған еді. Бірнеше күнге созылған жағдайдан халықтың наразылығы күшейген. Билік апат ақыш қастандығынан деп мәлімдеп, кінәні америкалықтарға жабуда. Бірақ ақпарат құралдары 2008 жылдан бері әлеуметтік экономикалық дағдарыс жайлаған елде жарықтың болмай қалуы сирек құбылыс емес екенінде айтады. Сирияның үкімет әскері Идлиб провинциясының оңтүстігіндегі қарулы топтарға соққы берді. Шайқас кезінде қаза тапқандар мен жараланғандар туралы әзірге мәлімет жоқ. Ақпарға қарағанда әскерлер Джебхат ан-Нусра тобының лаңкестері бекінген Хан Шейхун мен Кафир Зита мекендерін ауыр зеңбіректермен атқылаған. Себебі бұл қарулы топ соңғы уақытта Хама мен Латакияны шабуылдауды жиелетіп, өз бақылауындағы жерлерді кеңейтуге күш салуда. Айта кетейік, Идлиб аймағы қарулы топтардың қолында қалып отырған Сирияның ең үлкен өңірі. 2017 жылы онда солтүстік дескалациялық аймақ құрылып, оппозициялық қарулы топтардың қоныстануына жағдай жасалған. Ақштың Флорида штатында шағын ұшақ көлге құлап, 5 адам қаза тапты. Тампа әуежайынан ұшып шыққан әуе көлігі Окичобе көлінің үстімен кетіп бара жатқанда апатқа ұшырады. Әзірге шағын ұшақтың құлауына не себеп болғаны белгісіз, марқұмдардың бәрінің денесі табылды. Оқиғаға қатысты тергеу жүріп жатыр. Осы сағатқа келіп түскен жаңалықтар легі менде тамам. Аманықпен жолыққанша.